Қазақстан азаматы Шымкенттегі дәмханалардың бірінде жалған ақш долларын сатпақ болды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Аталған факт бойынша қылмыстық істі қаржылық мониторинг агенттігі Шымкент қаласы бойынша департаменті тергеді. Қазақстан азаматы Шымкенттегі дәмханалардың бірінде жалған ақш долларын сатпақ болған. Аталған факты бойынша қылмыстық істі агенттіктің Шымкент қаласы бойынша департаменті тергеді. Аталған азамат 100 долларлық банкноттармен 1900 ақш доллары көлеміндегі жалған ақшаны сатқан кезде қылмыс үстінде ұсталды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, нәтижесінде сот Шымкент тұрғынын кінәлі деп танып, 5 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды сақтық танытып, қолма-қол ақшаны мұқият сақтауға шақырады. Агенттік жалған ақша тапқан кезде оны сатуға тырыспау керегін ескертеді. Мұның соңы Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 231-ші бабы бойынша қылмыстық жауапқа әкеп соғуы мүмкін.